Исатай аудандық жастар ресурсы орталығы ұйымдастыруымен аудан бойынша әртүрлі саладағы үздік атанған жастарды марапаттау мақсатында жастар премиясы 2022 шарасы өтті. Өз саласында үздік нәтижеге қол жеткізіп, әртістер арасында үлкен ілтипатқа ие болған Тұщықұдықтық Мейірғали Нәсіпқалиев үздік жас ерікті номинациясымен марапатталды. Жас ерікті ауыл ішінде қамқорлықты қажет ететін жандарға ай сайын қол үшін созып, азық-түлік, ақшалай жағына көмектесуге ауыл тұрғындарын жұмылдырып келеді. 5 теңгеге мың айлыққа сатып біздің шарамыз ай сайын өзіндік жалғасын тауып жатыр. Яғни ай сайын әрбір ауылымызда аз қамтылған әлеуметтік жағдайы төмен отбасы отбасыға азық-түлікпен әрдайым қолдау көрсетіледі. Және де олай да қоғамда болып жатқан жағдайларға ауылымыздағы кемшіліктер өзіміз ауыл тұрғындары болып ретке келтіріп, ерікті түрде біраз шаралар атқарып жатырмыз. Алда да көптеген жоспарларымыз бар. Әрдайым қоғамда жағдайы төмен Жастар арасындағы ең танымал еңбек бағдарламасы «Жасыл ел». Биылғы жылы ауданда бағдарламамен 275 жас қамтылып, оның 50-і құрылыс саласы бойынша, 225-і көгалдандыру бойынша жұмыс істеді. Ауылдың көркеюіне тазалығы үшін еңбектері бағаланып, жастар ресурстық орталығы үздік жұмыс беруші номинациясын иеленді. Шараның жалпы мақсаты жыл үздіктерін анықтап, кейінгі жастарға өнеге беріп, кейінгі жастарға тәрбие беріп, кейінгі жастарға мотивация беретін үлкен шара. Бүгінгі жыл қорытындысында әртүрлі үздік, әртүрлі алғыс хат алып жатқан жастарды шын жүректен құттықтаймыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Келе жатқан жаңа жылымыз құтты болсын. Осы шараға жиналған барша әртістерімді, барша қызметкерді бүгінгі таңда өзім жас полиция марапатымен марапаттау осы менің еңбегімді бағалап марапаттау ұйымдастырушыларға өте алғысым шексіз. Жаңа келеатқан жаңазымен барлығыңызды шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларға амандық, деңдеріңізге саулық, еліміз аман тыныш болсын. Жастар ресурстық орталығының басшысы Азамат Балмурзиннің айтуынша, жыл санап жастар жаңа мамандықтың, жаңа кәсіптің иелері атануда. Сондықтан да үздік номинациялар арасына биылғы жылы жастар ресурстық орталығы үздік блогерлікті де қосқан. Гауһар Нұрлыбекқызы, Ержан Шеруенов, Исатай ауданынан.